жер шарының 3/4 бөлігін су алып жатыр. Ал ол дегеніміз су астында өмір сүретін тіршілік иелерінің өте көптігін білдіреді. Кейбір ғалымдар су астында өмір сүретін балықтардың 5 миллионға жуық түрі бар дейді. Ал ғалымдар олардың тек қана 15 мың түрін ғана ашқан. Иә достар, сенімен бірге Q-Life арнасы және біз бүгін су астында тіршілік қылатын қорқынышты 10 балық туралы айтатын боламыз. Арнамыздан алыстап кетпеңіздер. Хавлиттік балық. Бұл тереңдікте өмір сүретін жыртқыш балықтардың түріне жатады. Оның ұзындығы жыланға ұқсас келеді, бірақ адамды шошытатын оның ішке қарай қайырылған ұзын тістері орналастырылған басы. Бұл балық өзге де балықтармен қоректенеді. Тіпті керек болса, өзінен үлкен балықтарға шабуылдап, оны жұтып қоюға шамасы жетеді. Бұл балықтар негізінен 2000 метр тереңдікте өмір сүреді. Ал кейбір жерлерде 4000 метр тереңдікте бұл балықты кездестірген екен. Бұның орташа ұзындығы 50 сантиметр, ал салмағы 5 килограмм. Ал бородавчатка деп аталатын осы балық дүние жүзіндегі ең улы балық. Бородавчатка негізінен коралл рифтарында өмір сүреді. Бірақ та Үнді мұхиты, Тынық мұхиты, тіпті Австралияның солтүстік суларынан балшықтың ішінде ұйықтап жатқан жерінен де кездестіруге болады. Бұл балық ұсақ креветкалармен және ұсақ балықтармен қоректенеді. Ал бородавчатканың арқасында 13 улы тікені бар. Егер де оған акула немесе скат сияқты жыртқыш балықтар шабуылдаса, оларды осы өзінің тікендерімен жарақаттайды. Және де осындай жарақаттан кейін бұл жыртқыш балықтар өліп кетуі де мүмкін. Бородавчатка адамға да өте үлкен қауіп төндіретін балықтың бірі болып есептелінеді. Оның тікендері адамның аяғын, тіпті аяқ киімінің табанын тесіп жіберуге де қадірлі. Адамға бұндай тікендер кіргеннен кейін азапты ауру және де ісік пайда болады. Егер бұдан кейін дәрігерге хабарласпаса, адам өліп кетуі де мүмкін. Алып акула. Алып акула да қорқынышты балықтардың қатарына кіреді. Өйткені ол суда жүзіп жүргенде аузын қатты айқара ашып жүреді. Және ол аузына не түссе, соны жей береді. Сол себепті ол өте ұсақ балықтармен қоректенеді. Алып акула адамға ешқандай қауіп төндірмейді, егер де оған сіз арнайы келіп тиіспесеңіз. Тамшы балық. Бұл балықты көрсеңіз, сіз дүние жүзіндегі ең қорқынышты балық осы шығар деп ойлап қаласыз. Бұл балық Австралияның жағалауларында 2000 метр тереңдікте өмір сүреді. Оның денесінің тығыздығы судың тығыздығынан небәрі кішкене ғана жоғары. Сол үшін ол теңіздің астында жатады және де қасына келген балықтармен қоректенеді. Жыланбасты балық. Бұл балықтың ерекшелігі сусыз көп өмір сүруінде. Және де тағы бір ерекшелігі, кездестірген шамасы жететін барлық балықтарды жеп қояды. Егер судың ішінен ешқандай қорек таппаса, жағаға шығып, жағадағы бақа, тышқан, тіпті ұсақ құстарды да жеп қоюға шамасы жетеді. Бұлардың ең үлкен мөлшері 2-3 метрге дейін барады, ал салмағы 7 килограмм. Бұл балықтың тағы бір ерекшелігі, ұрғашылары 15 мың, ал тіпті 2 жылдың ішінде 150 мың уылдырық шашуында. Ал бұл гренадер деп аталатын балық су астында 2000 метр тереңдікте өмір сүреді. Оның басы және көзі өте үлкен, ал құйрығы кішкентай болып келеді. Гренадер ақырын жүзіп өзінің қорегін іздейді. Олардың кейбіреулерінің ұзындығы 2 метрге дейін, ал салмағы 20 килограммға дейін барады. Бұл гренадер балығы негізінен 20 жыл өмір сүреді. Тигр балығы. Бұл балық Африканың барлық суларында өмір сүреді. Бұл жыртқыш балық пираньяның туысы болып есептелінеді, бірақ пираньядан қарағанда әлде қайда үлкен. Аузына не іліксе, соны жей береді. Бұл балықтың орташа ұзындығы 1 метр, ал салмағы 30 килограмм. Ал бұл балықтардың зерттелмегендігін алып қарасақ, бұлардың ұзындығы және салмағы жайлы ештеңе айтуға болмайды. Ал адамға қауіп төндіретін жері адамның кез келген денесін тістеп және де етін жыртып жіберуге шамасы жетеді. Гоблин акуласы.
Бұл акула қорқынышты балықтардың қатарына кіреді. Басқа акулалардан ерекшелігі оның тұмсығы бар. Және де бұл балық тереңдікте, күн сәулесі бармайтын жерлерде өмір сүреді. Адамға басқа да акулалар сияқты өте үлкен қауіп төндіреді. Бірақ та өте тереңдікте өмір сүретіндіктен адаммен кездесуі екіталай. Бұл балықта басқа акулалар сияқты кальмар, краб және де басқа да тереңдікте өмір сүретін балықтармен қоректенеді. Олардың ұзындығы 13 метр, ал салмағы 660 килограммға дейін барады. Бұл акула осы топтағы кейбір балықтар сияқты өте аз зерттелген. Батизурус деп аталатын бұл балықтың басы кесірткеге ұқсайды. Батизурус су астында 600 немесе 3500 метр тереңдікте өмір сүреді. Оның ұзындығы 50 және 65 сантиметрге дейін жетеді. Бұл балық жыртқыш балық болып есептелінеді және алдына не кездессе соның бәрін жей береді. Бұл балықтың бір қызығы, оның тіпті тілінің өзінде тіс бар екен. Европалық балық аулағыш. Бұл балықтың бұлай аталуының себебі ол өзінің қорегін аулау тәсілінің өзгешелігінде. Оның басының жоғарғы жағында ұсақ балықтардың жемтігіне ұқсас мұрты бар. Сол арқылы ол ұсақ балықтарды алдап өзіне тартып жеп қояды. Бұл балықтардың салмағы 110 килограмм, ал ұзындығы 3 метрге дейін баруы мүмкін. Бұлардың өмір сүретін жерлері дүние жүзіндегі барлық мұхиттар. Достар, бүгін біз сендермен дүние жүзіндегі ең қорқынышты балықтар жайлы айттық. Егер де саған видео ұнаса, видеоға лайк бас және біздің арнамызға тіркел. Ал біздің арнамызға тіркелетін жерде қоңырауша бар. Сол қоңыраушаны басып қойсаң, біздің жаңа видеоларымыздан құр қалып қоймайсың. Әлбетте бұл видеомен басқа да достарыңмен бөлісуді ұмытпа. Сендермен бірге болған QLife арнасы және келесі кездескенше қош сау болыңдар.